14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Биыл ел тәуелсіздігін алғанына 32 жыл. Әлбетте тарих үшін көп бола қоймас. Бірақ еркіндікпен ел болудан сап, өмірлері үнемі күреспен өрілген қазақ елі үшін бұл тәуелсіздіктің орны бөлек. Кезінде ұлан-ғайыр даланы ақбілектің күші ағнайзаның ұшымен ұстап болып қалған бабаларымыз уақыт өте келе 70 жыл бойы тоталитарлық жүйенің қол астында өмір сүруге мәжбүр болды. Жас ұрпақ тілінен де өзге ділінен де ұмытып кімнің ұрпақтары екенін де білмейтін жағдайға жете бастағанда кеңес одағы дейтін диктаторлық жүйенің қабырғасы қақырап шаңырағы ортасына түсіп мәңгілікке өзімен бірге темір құрсау жүйесін де ала кетті. Хош, сонымен 1991 жылдың 90 айында қазақ елі өзге бауырлас елдер секілді тәуелсіз елдің туын көтеріп өз алдына шаңырақ көтерді. Сол жылдары өмірге келген балалар бүгінде ел игілігі үшін қызметте атқарып жүр. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде түйін сөз. Бүгінгі біздің айтарымыз да осы, яғни тәуелсіздік бізге не берді? Тізгінді өз қолымызға алғалы қалай дамып, қалай өсіп келеміз? Болашақ баянды болсын десек, нені үнемі қаперден шығармауымыз керек деген сұрақтарға бүгін біз жауап іздейтін боламыз. Тақырып аясында өз ойын білдіруге келіп отырған бүгінгі біздің мейманымыз Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, педагогика ғылымдарының докторы, профессор Махметқали Сарыбеков. Айтар ой пікірлеріңіз болса, 45-38-00 телефоны қосулы. Махметқали аға, түйін сөзге қош келдіңіз. Кеш жарық, қош келдік. Келе жатқан республика күн атап өттік, тәуелсіздік мерекеміз келе жатыр. Санаулы күндерінен кейін сол мереке құтты болсын деген келеді сізге. Рахмет, бірге болсын. Енді біздің халықтың арасында бір кішкене түсінбестік ойлар болуы мүмкін. Өзіңіз де білесіз, таяуда ғана 25 қазан күні республика күн бұрын соңды болмаған деңгейде атап өттік қой. Кішкене осы жерде ой туындап жатыр. Енді біз бұрын тәуелсіздік күні, яғни 16 желтоқсанды жоғары деңгейде атап өтетін едік. Енді мына мереке мына мерекенің қасында көлеңкесінде қалып кетпей ме екен, қалай болар екен деген сияқты қарапайым сұрақ кейбірі кез келген адамның ойында болуы мүмкін. Бұл екі күннің өзара салмағы бар екен, өзара мағынасы бар екен, педагогтың көзімен, осындай қайраткердің көзімен бір түсіндіріп айтып беріңізші. Иә, осы сұрақты халықпен кездескен кезде маған соңғы екі жылда жиі қоятын болды. Мен айтар едім, жалпы екі мереке, республика күні, тәуелсіздік күні, бұл екі мерекеде әр Қазақстан үшін, әр қазақстандық үшін өзінің тарихи мәні, тағдырлы мағынасы бар мерекелер. Енді республика күні 25 қазан 1990 жылы енді біздің еліміздің мемлекеттік туралы декларациясы қабылданды. Декларация дегеніміз бұл енді жариялау деген сөз. Яғни біз енді сол күні Қазақстан Республикасының жоғары кеңесі әлемге паш етті, әлемге жариялады. Біз одақтың құрамынан шығамыз, егемендік мемлекет құрамыз дегендей. Бірақ декларацияның заңды күші жоқ. Декларация тек қана келешек мемлекеттің, біздің егемендіктің саяси құқықтық негіздері, қағидалары айқын көрсетілді. Ал енді одан кейін, бір жыл екі айдан кейін, 1991 жылы 16 желтоқсанда сол декларацияда көрсеткен саяси құқықтық қағидалар заң түрінде бекітілді. Яғни 16 желтоқсан 1991 жылы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі егемендігі туралы арнайы конституциялық заң қабылданды. Сол үшін енді мынау таразға салып қарасаңыздар, бұл екі тарихи датада өте маңызды. Біз үшін маңызды ғой. Біз үшін өте маңызды. Бірақ бұл жерде әрине мынау халықаралық тәжірибе ескерілді деп мен ойлаймын. Себебі көп мемлекеттерде басты мереке, ұлттық мереке ол тәуелсіздік жарияланған күні декларация қабылданған күні болып есептеледі. Мысалы, Америка Құрама Штаттары 4 шілде 1776 жылы ол кезде мынау ұлы Британияның 13 колониясы бірігіп, олар сол кезде мынау Америка Құрама Штаттарын құру туралы оның егемендігі тәуелсіздік туралы декларацияны жариялады. Сол күннен бастап мінекей уже ғасырлар өтті, ол енді Америка Құрама Штаттарының тәуелсіздік күні болып есептеледі. Қасымыздағы мынау Ресей Федерациясын алайық. Ресей Федерациясы 1990 жылы 12 маусым күні олар тәуелсіздік туралы декларациясын жариялады. Ол да бүгін мынау Ресей күні деп аталады. Яғни мынау халықаралық тәжірибені қарасақ, ол заң қабылдаған күн емес, декларация жарияланған күн көп мемлекеттерде
birinci nömerli mereke, ұлттық мереке болып есептеледі. Сол үшін біз де енді сол жолмен кеттік деп ойлаймын. Соған байланысты енді республика күні ол ұлттық мереке, тәуелсіздік күні ол мемлекеттік мереке. Ал мына 17-18 желтоқсан күндері ол 1986 жылы желтоқсан оқиғаларында құрбан болған біздің батырларымыздың жастарды еске алу, оларға тағзым ету күндері. Мінекей осыған байланысты енді мынау тәуелсіздік күннің мәртебесі төмендеп қалған жоқ. Ол бастапқы өзінің мәнін сақтады деп ойлаймын. Қайта бұл күндер біздің елдігімізді көрсететін, қандай біздің осындай жүйенің болғандығын, біз құжатпен қандай дүниелерді осыны рәсімдеп алғандығымызды дәлелдейтін бірден бір факторлар деп айтуға болады ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Жақсы. Аға, мынау енді тәуелсіздік алғалы бері 38 жыл өткен екен. Жаңа мен әңгіменің әлқиссасын бастағанда айттым, бір тарих үшін көп те уақыт емес. Бірақ 38 жыл біздің мынау тәуелсіздік таңсаған ел үшін үлкен бір айтулы оқиғаларға толы, тарихи күндерге толы жылдар болды деп айтуға болатын сияқты. Осы аз ғана уақыттың ішінде осындай жас мемлекеттің осындай тарихи мерекелерді атап өтуі, көптеген мынау мүйізі қарағайдай ірі мемлекеттердің, дамыған мемлекеттердің басшыларын біздің елге жинап, оларға төрағалық етіп, үлкен-үлкен жиындарда осындай шешендік сөздер сөйлеп, ел екенімізді, жұрт екенімізді көрсетудің өзі біздің елдің болашаққа деген жоспардың айқын екендігін көрсетсе керек. Бірақ осындай жауапкершілік жоғары жұмыстар, тарихи оқиғалар біздің елдігімізді танытуда қаншалықты маңызды рөл атқарды деп ойлайсыз? Сырт көзбен қарағанда. Дұрыс айтасыз. Енді жалпы мына 38 жылдың ішінде қандай маңызы бар тарихи оқиғалар, былайша айтқан кезде енді егемендік мемлекеттің жұлдызды сәттері дейміз ғой. Қандай болды, қанша болды десеңіздер, оны енді саусақпен тізбектеп айта беруге болады. Енді мынау декларация қабылдап, одан кейін мынау конституциялық заң қабылданғаннан кейін әрине негізгі үлкен тарихи оқиға ол шекара. Себебі біз мемлекет болғаннан кейін шекараны анықтап алуымыз керек. Себебі біздің енді оңтүстігімізде үлкен алып мемлекет Қытай Халық Республикасы, солтүстікте үлкен алып мемлекет жаңа Ресей Федерациясы, одан бөлек Қазақстан енді мынау Әзербайжанмен, Түркменстанмен, Өзбекстанмен, одан кейін Қырғызстанмен шекаралас. Шамалы бір жеріміз Монғолиямен де шекаралас. Сол үшін әрине ең алдымен сол шекараны айқындап, шегелеп тұрып бекіту керек болды. Ол жерде енді мынау Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың үлкен еңбегімізді мойындауымыз керек. Қазір енді ол туралы әртүрлі сөздер бар ғой. Бірақ енді шекараны анықтауда, шекараны бекітуде меніңше тұңғыш президенттің атқарған рөлі ерекше болды. Мінекей енді сол жылдары шекара анықталды. Ол да үлкен тарихи оқиға. Одан кейін енді қарап отырсаңыздар, біз мемлекет болғаннан кейін өзіміздің жаңа мемлекеттік рәміздеріміз болу керек. 1992 жылы 4 маусымда біздің ту мен елтаңбамыз қабылданды. Мемлекет болғаннан кейін біздің енді ұлттық валютамыз болу керек. 1993 жылы 12 қарашада өмірге ұлттық валютамыз теңге келді. 1995 жылы 30 тамызда біздің ата заңымыз Қазақстан Республикасының конституциясы қабылданды. Бұның бәрі енді былай айқын үлкен тарихи маңызы бар оқиғалар. Тек арман болған дүние. Арман болған дүние. Жаңа өзіңіз дұрыс айттыңыз, енді 32 жылдың ішінде біз енді мынау әлемдік қауымдастыққа нақты қадамдарын жасадық. Көптеген шетелдің мемлекеттерімен біздің тереземіз теңесті. Әлем мойындады, алдымен Түркиядан бастап. Түркия бірінші мынау Қазақстанды егемендік мемлекет ретінде ресми түрде қабылдап мойындады. Одан кейін мынау тәуелсіздік жылдары Қазақстан көп беделді авторитетті халықаралық ұйымдардың мүшесі болды. Мысалы, бірыңғай ұлттық ұйымның бас ассамблеясында 46 сессиясында соған толыққанды мүше болып кірді. ЮНЕСКО-ның, одан кейін мынау дүниежүзілік сауда ұйымы деген бар, ВТО дейміз, оның мүшесі болды. Одан кейін мынау Еуропадағы қауіпсіз және ынтымақтастық ұйымына ОБСЕ-ге Қазақстан тұңғыш рет төрағалық етті. Одан кейін мынау қазіргі мынау үлкен одақтар бар, мысалы ТМД дейміз, тәуелсіз мемлекеттер достығы, болмаса мынау Еуразия экономикалық одақ дейміз. Мінекей осы ұйымдардың құрылуына Қазақстан алғашқы мемлекет болып бастама жасады. Бұның бәрі енді мынау Қазақстанды әлемдік деңгейде мойындауға, әлемдік сахнада өзінің нақты орнын табуға өзің көмегін көрсетті деп ойлаймын. Тікелей әсері болды. Жалпы жаңа өзіңіз дұрыс айттыңыз, мынау егемендік бізге не берді деген сөзге қысқаша айтқан кезде бәрін тізбектеп, әрине осы біз тәуелсіздікпен бірге тілімізді түлеттік.
dinimizde körkeyttik, tamırımızda jalgap, salt dastürlerimizde jangırttık. Jana kınlıktarda kalplastırdık. Odan giyin o gasırlar koynağından özümüzden asıldarımızda burun bilmeyen arşiv aldık. Mesela bunun bariyesi tevhüsizliğin arkası. Tevhüsizlik birin kınlıktar. Mesela biz sonu bugün dürüs kabuda bürsünümüz gerek. Кеңес одағы кезінде оқыған балалар жалпы жақсы біледі ғой. Қазақстанның тарихы тек қана біздің мынау кеңес үкімет орнағаннан бері қарай болған сияқты, оның ар жағында қаншама ғасырлық тарихымызды бабаларымыздың жүріп өткен жолын осы біз тәуелсіздік жылдар жақсы таныттық қой. Расында да бабаларымыздың кім болғанын, әлемді аузына қаратқан баһадүрлердің осы қазақтың топырағынан шыққанын біз енді ғана түсініп біліп отырмыз. Енді мен мысалы өзім мектепте оқыған кезде жаңа өзіңіз айтпақшы, тарихқа байланысты ғой енді. Ол кезде енді Қазақ СССР социалист Қазақ Кеңес социалистік республикасының тарихы деп аталатын жаңа. Ол кішкентай мынандай брошюра болатын, факультатив ретінде оқытылатын. Оның өзіне де жаңа өзіңіз айтпақшы, ол тек қана осы 91 жылдан басталатын. 91 жылға дейін жалпы Қазақстан ешқандай тарихы жоқ. Меніңше енді ол да дұрыс нәрсе емес қой енді. Мақсатқа жалпы болашақ біз еліміздің болашағын немен байланыстырамыз дегенде менің жеке өзім пікірім біз тек қана біліммен байланыстырамыз деген ой келеді. Өйткені білімді болашақ қана баянды болашақта жасай алады менің ойымша. Енді қазір кез келген дамыған мемлекеттерді қарасақ, сол мемлекеттегі жастардың, ойшыл жастардың, білімді жастардың арқасында қол жеткізген осы дүниенің барлығына. Енді білім саласына келетін болсақ, білім саласының асханасын сізден білетін жақсы азамат жоқ деп ойлаймын. Қарапайым ғана мұғалімдіктен, мен қателеспесем физика пәнінің мұғалімі бола жүріп, осы іргелі жоғарғы орындарының тізгінінде басқа ұстадыңыз, білім ғылым министрлігінде орынбасарлық қызметке дейін көтерілдіңіз. Енді осы бұған ой келетті, осы 32 жылдың ішінде біз білім саласында бетбұрыс жасай алдық па? Расында да біз қалағандай білім алып жатыр ма жастар деген ой келеді. Сіздің пікіріңіз? Әрине, дұрыс айтасыз, енді менің осы білім және ғылым саласында 45 жыл өмір өтті. Бір екі жылдай мәслихатта істемесем, әйтпесе басқа жылдарым бәрі осы... Сізді жалпы ұстаз деп қабылдайды ғой? Қалған бәрі өміріміз осы білім және ғылым жүйесінде өтіп жатыр. Әрине енді кез келген мемлекеттің дамуы ол білім сапасына тікелей байланысты. Білім сапасы жақсы болатын болса мемлекет дамиды. Сондықтан енді осы егемендік ала салып ұлттық білім беру жүйесі қалыптаса бастады. Бұл үлкен жетістік болды. Әрине оның енді жаңадай кемшіліктері де болды. Бірақ енді осы тәуелсіздіктің алғашқы жылдары мемлекеттік білім беру стандарттары қабылданды. Білім беру жүйесінің барлық сатысына, балабақшаға, мектепке, колледждерге, жоғары оқу орындарға мемлекеттік білім беру стандарттары қабылданды. Өзіміздің Қазақстанға, өзіміздің ұлттық санамызға тән стандарттар. Олардың негізінде енді оқу жоспарлары мен білім беру бағдарламалары бекітілді. Өзіміздің мынау ұлттық оқулықтарымыз алғашқы рет жарық көрді. Жаңа Қазақстан тарихын айтып кеттік қой. Одан кейін енді өзіміздің жаңа Қазақстан географиясы пайда болды. Ол да бұрын оқылмаған. Мысалы, Кеңес одағы кезінде біз отырып, Қазақстанда тундраның тайғаны, сол табиғи зоналарды, олардың ерекшеліктерін оқитынбыз. Ол да керек шығар жалпы даму үшін. Бірақ енді Қазақстанда тұрғаннан кейін осы жерде тәлім тәрбиеленгеннен кейін өзіміздің төл байлығымызды білуіміз керек. Өзіміздің тарихымызды білуіміз керек. Өзіміздің табиғаттың ерекшеліктерін білу керек. Одан кейін енді мынау тәуелсіздік жылдары қазақ мектептерінің жағдайы өзгерді. Мен 1997 жылы осы қызмет бабымен Астанаға Евразия ұлттық университетіне қызметке шақырылдым. Сол кезде енді ол кезде Астана емес, ол кезде әлі Ақмола болған. Сонда осы үлкен қала ғой, енді облыстың орталығы, осы ескі базар, мына Сейфуллин көшесі әлі есімде, жалғыз мектеп, нөмір 4-ші мектеп қазақ мектебі болған. Бір екі жаңа аралас мектебі болған, қалғандары жаппай орыс мектептері. Осы жылда күрт өзгерді. Енді қазір қазақ мектептерінің санында, сапасында өздерің жақсы көріп отырсыздар. Әрине енді тәуелсіздік жылдары білім саласындағы үлкен жетістік мынау Қазақстан әлемдік білім қауымдастығына нақты қадамдарын жасады. Үлкен тарихи оқиға деп айтсақ болады. 2010 жылы Қазақстан Лиссабон конвенциясына қол қойып, Болон декларациясының, Болон үрдісінің толыққанды мүшесі болды. Яғни ол жерде европалық жоғарғы жүйенің европалық жоғары білім жүйесі Қазақстанды толыққанды мүше ретінде өзіне қабылданды. Міне сол құжаттың арқасында бүгін енді Қазақстанның білім және ғылым саласында халықаралық байланыстары дамып келеді.
Осы жердегі есіме түсіпті, қателеспесем, сіз министрлікте істеп жүрген кезде осы мемлекеттік жастар саясатын іске асыру бағытында еңбек еттіңіз ғой деймін. Енді осы жерде ой туындайды, жалпы осы тәуелсіздік алған жылдардағы жастар саясаты мен кеңес одағы кезіндегі жастар саясатында өзгеріс болды ма? Енді ол кеңес одағы кезінде идеологияның мықты болғандығын бәріміз білеміз енді. Одан кейін не өзгерте алдық? Өзгерте алдық па жалпы? Дұрыс, енді мен өмір бойы осы жастармен жұмыс жасап келатырмын ғой. Министрлікте жүрген кезде осы мемлекеттік жастар саясатына жауапты орынбасар болдым. Кез келген елді оның дамытушы күші бұл жастар екенін жақсы белгілі. Қазақтың бір жақсы бір дана сөзі бар: жас келсе тірлікке дегенде. Яғни енді біздің келешегіміз, біздің болашағымыз ол енді қазақстандық жастар екенін осының артында үлкен мән жатыр ғой. Енді сол кезде егемендік алып осы мемлекеттік жастар саясатына байланысты екі құжат дайындалды. Бірінші осы мемлекеттік жастар саясатының концепциясы, тұжырымдамасы. Одан кейін сол тұжырымдаманың негізінде мемлекеттік жастар саясаты туралы заңның жобасы дайындалды. Алғашқы заң 2015 жылға қабылданды. Ал енді былтыр сол заңға өзгерістермен енді қосымшалар енгізілді. Сонда жаңа өзіңіз айтып отқан сұрақ, жалпы Қазақстанда егемендік алғаннан кейін мемлекеттік жастар саясаты қандай болу керек деген сұраққа біз жауап іздедік қой. Ол үшін енді басқа мемлекеттердің тәжірибесін қарадық. Басқа мемлекеттерде жастар саясаты қалай ұйымдастырылады? Қарап отсақ, әлемдік тәжірибеде үш бағыт бар екен. Үш модель дейміз, болса қазақша жаңа үш нобай дейміз. Бірінші ол либералдық модель. Либералдық модель дегеніміз, бұл жерде жастар саясаты бір жеке сала ретінде қаралмайды. Оған мемлекеттік жауап бермейді. Азаматтық қоғам арқылы іске асады. Мемлекет тарапынан оған қаражат бөлінбейді. Ол тек қана жекеменшік спонсорлардың, болмаса жекеменшік компаниялар арқылы қаржыландырады. Екінші үлкен бағыт бұл енді континенталдық модель дейміз. Бұл жерде жастар саясаты бір жеке сала ретінде қарастырады. Жеке мемлекеттік орган бар, комитет па, агенттік па, министрлік па, саяси партиялар жастар саясатына араласпайды. Үшінші бағыт, үшінші нобай бұл азиаттық модель. Бұл жерде жастар саясаты мемлекеттік саясаттың жетекшісі бағыты болып есептеледі. Жеке мемлекеттік орган айналысады, бірақ саяси партиялар араласуға, одан кейін мемлекеттен басқа көздерден қаржыландыруға мүмкіншілік бар. Сол кезде біз енді соның бәрін таразға салып, осы Қазақстанда мемлекеттік жастар саясаты жасаған кезде осы континенталдік және азиаттық бағыттардың өзімізге болады деген осындай бір жақсы жақтарын алдық. Қажет дүниелерін дейсіз ғой. Қажет, иә. Ал жаңа енді өзіңіз дұрыс айттыңыз, енді соңғы жылдары қандай жобалар пайда болды? Әрине осы заңның арқасында оның негізгі мақсаты енді біріншіден жастарға қолжетімді сапалы білім беру, екіншіден енді жастардың көптеген әлеуметтік мәселелерін шешу. Былай қараған кезде жастарға қажетті әлеуметтік лифтілер жасау. Осы екі мақсатты шешу үшін бірнеше жобалар іске асты. Оны өзіңіз жақсы білесіздер, ол дипломан ауылға, серпін, жасыл ел, жастардың кадрлық резерві, болашақ. 2019 жылы бізде жастар жылы деп аталды. Мемлекет басшысының тапсырмасымен 20 жылы волонтерлар жылы болды. 2021 жылы осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай тәуелсіздік ұрпақтары деген ұлттық сондай жоба іске асты. Мінекей осылардың бәрі мемлекеттік жастар саясатын іске асыруға бағытталған ұлттық жобалар, бағдарламалар. Бірақ әрине бәріміз де жас болдық. Мысалы, мен де жас болдым, бірақ біздің жастығымыз басқа жағдайда өтті ғой. Жаңа өзіңіз айтқандай, коммунистік идеология аясында. Ол кезде өкінішке қарай қазақ жастарының бойында, олардың сана сезімінде бір жалтақтау психологиясы деген болған. Өкінішке қарай енді ұлы халықтың алдына шықпа, ұлы ұлттың алдына шықпа деген, енді ұлы ұлт екенін кім екенін біліп отырсыз ғой жақсы. Ол кезде біз айтпайтынбыз, бірақ қазір енді ашық айтуға болады ғой жаңа. Не болса да осы көппен халықпен бірге көреміз деген мәселе болатын. Өкінішке қарай енді сол жалтақтау психологиясы қазақ жастарын, дарынды жастардың кішкене етегінен тартып аяғынан шалып отыратын. Құдайға шүкір деген осы егемендік жылдары біз мемлекет тарапынан жастарымызға жасап жатқан қамқорлық саясаты негізінде сондай жалтақтау психологиясынан бүгінгі жастарымыз ажырады. Бірақ екінші бір жағы бар. Жағдайлар жасалып жатыр, оны дұрыс пайдалану керек, уақытылы пайдалану керек. Мен жастармен кездескен кезде бір сөзді айтқан жақсы көремін жаңа. Бүгінгі жастарға жайбасарлық жараспайды деп. Себебі бүгін болмаса ертең, ертең болмаса бірсі күні, бірсі күні болмаса келесі апта, келесі аптада болмаса келесі айда деп жасай беруге болмайды.
Қазақтың бір жақсы сөзі бар ғой, өмір деген қамшының сабындай қысқа. Ал жастық кезең одан да қысқа кезең. Сол үшін енді мынау мемлекет тарапынан жастарға жасап отқан жағдайды уақытылы, адресті, мақсатты дергезіне пайдалану керек. Сол үшін мен жастарды осы мәселеге шақырамын. Түсінікті, рахмет аға. Еріншектің ертең өтпейді дейді. Бүгінгі түрікті ешқашан да ертеңге қалдыруға болмайды дейді. Жастарға жайбастық жараспайды. Иә, жақсы. Аға, мынау енді өзіңіз білесіз, осы соңғы бір жылдың көлемінде айтсақ та болатын шығар. Әділетті Қазақстан дейміз, адал азамат, жаңа Қазақстан деген бір ұғымды сөздерді айтып жүрміз ғой. Бұл жайында өзі президентіміз де айтты жолдауында. Енді мен ойлаймын да, біз мынау Қазақстанымыздың болашағы баянды болу үшін тек қана қызыл сөзбен, осындай ұрандаған сөздермен қалып кетпеуіміз керек шығар. Не істеуіміз керек? Нені, әсіресе жастар нені қаперде ұстау керек деп есептейсіз? Дұрыс айтасыз, енді мынау жаңа Қазақстан дедік қой енді. Соңғы кезде жаңа Қазақстан емес, оған енді әділетті Қазақстан дедік. Өкінішке қарай мынау жаңа Қазақстан дегенді көп адамдар, онша жастар дұрыс түсінбейді. Мынау әлеуметтік жүйеде қарасаңыздар, ол ескі Қазақстанның өкілі деп шығады жаңасын айтып. Меніңше бұл жерде мынау бәрін сызып тастап, мінекей ескі Қазақстан жоқ, біз одан құтылдық, енді жаңа Қазақстанды құрамыз деген ол дұрыс нәрсе емес. Ол тура мағынасында емес қой. Иә, таза парақтан бастаймыз жаңа Қазақстан деген ол нәрсе емес. Жаңа Қазақстан дегеніміз сол бұрынғы Қазақстанның 32 жылда мынау жинаған тәжірибесі бар. Оның жақсы да жақтары бар ғой. Мысалы, енді мемлекет болғаннан кейін әрине оның өсуі де болады, оның құлауы да болады ғой. Жеке адамның өзіне де ақпан қара қатар жүреді. Әлбетті. Ал енді мемлекет болғаннан кейін әрине ондай жағдайлар болып отырады. Сол үшін жаңа Қазақстан деген кезде мен ойлаймын, мына мемлекеттің дамуында жаңа кезең. Ол бұрынғы сіз бастап жаңадан бастау деген сөз емес. Иә, мынау мемлекетіміз дамып келе жатыр. Бірақ енді біз жаңа кезеңге аяқ бастық. Жаңа кезеңге қадам бастық. Мінекей сол жаңа кезеңде біз енді әділетті Қазақстан деп атап отырмыз. Енді осы соңғы жолдауында мемлекет басшысы ол туралы жақсы айтып кетті. Бірінші 42 күні болған. Енді ол жерде негізінен экономикалық мәселелерге арнаған жақсы білесіздер ғой. Бірақ осы әділетті Қазақстан, ол қандай Қазақстан болу керек деген президент өте жақсы айтты. Ол біріншіден әрине мынау біздің саяси жүйеміз өзгеріп жетілдіріп жатыр. Екіншіден енді мынау өзіміздің ұлттық экономикамыз даму қажет. Ал ұлттық экономика даму үшін ең алдымен біз ауыл шаруашылығын дамытуымыз керек. Ауыл шаруашылығына қажетті мамандарды сапалы, бәсеге қабілетті дайындауымыз керек. Аграрлық ғылымды дамытуымыз керек. Ал үшінші үлкен мәселе бұл енді мынау экономиканы дамыттық, саяси жүйені өзгерттік, Осман әділетті Қазақстан болды деген дұрыс емес. Біздің санамыз, сана-сезіміміз өзгеру керек. Мен әділетті Қазақстанның азаматы деген атаққа, сондай мәртебеге біз лайық болуымыз керек. Мінекей осы үш мәселелер енді шешілсе, Құдай қаласа енді мынау әділетті Қазақстан құрылады деп ойлаймын енді. Жалпы жастар мемлекетшіл болса дейсіз ғой, үнемі мемлекет маған не бере береді емес, мен өзім мемлекетке не беремін деген осындай ұстаным бастарында болса жаман бола қоймас. Иә, дұрыс айтасыз. Мемлекетшілдік керек сияқты. Мысалы, бізде бұрын жастар ол 14-тен 29-ға деп есептелетін. Қазір 35 жылға дейін көтерілді. 14-тен 35-ке дейін болды. Енді бұрынғы өлшеммен есептеген кезде жастардың саны бізде 4,5 миллион болған. Ал қазір енді 35-ке дейін көтергеннен кейін олар қазір 6 миллион болды. Өкінішке қарай енді ол жастардың жартысы ол ұйымдастырған жастар. Мектептің, колледждің жоғары оқу орындарының студенттері. Тең жартысы ол жаңа ұйымдастырылмаған жастар. Ол жұмыссыз жастар, ауыл жастар, жұмыссыз жүрген жастар, маргиналдық жастар, этникалық жастардың тобы, өзін өзі ұйымдастырған жастар, самозанятая молодежь дейміз. Жаңа өзіңіз айтпақшыда енді ешнәрсе істемей диванда жатып мемлекет маған қарыз, мемлекет маған міндет деген де жастар бар. Мінекей жалпы масылдық түсініктен арылу керек дейсіз ғой. Иә, одан кейін мынау мемлекеттік жастар саясатында осы жастардың бәрі категориясымыз қамтуымыз керек. Мынау мемлекеттік жастар саясатының негізгі бағыттарымыз өзгертуіміз керек. Өкінішке қарай біз көп жағдайда мынау фрагментарлық кездейсоқ іс шараларымен айналысып кетеміз жаңағыдай. Бір пиар акцияларды, бір күндік компанияларды жақсы көреміз. Ол заман өтті. Қазір мысалы жастардың барлық категориясын қамтып мынау кешенді жүйелі жұмысқа көшетін кезең келді. Аға, бізге берген уақыт өкінішке қарай осы мәресіне жетіп қалған екен. Сөз соңында қысқа нұсқа халқымыз әулеті жұртшылығын тәуелсіздік мерекесімен құттықтап өтсеңіз, сіздің тілегіңіз. Иә, өте дұрыс айтасыз. Енді осыдан тура 2 жыл бұрын тәуелсіздіктің 30 жылдығына қарама қарсы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев тәуелсіздік бәрінен қымбат деген Егемен Қазақстан газетінде үлкен мақала жарияланған. Ол мақаласында ол өте жақсы көрсетті. Мысалы, біз енді тәуелсіздікті бейбітшілік жолмен алғаннан кейін көп жағдайда оның мағынасын түсінбей жатамыз. Ал бірақ біз ұмытпауымыз керек,
жаңа хабардың басында өзіңіз жақсы айттыңыз. Біздің ата-бабаларымыз ғасыр бойы осы тәуелсіздік арманды. Ғасыр бойы олар найзаның күшімен, білектің күшімен біздің байтақ жерлерімізді қорғады. Сол үшін енді мынау егемендік тәуелсіздікті алу оңай болған жоқ. Бірақ одан да қиын оны қорғау, оны сақтау, оны дамыту. Сол үшін мен енді осы алдамыздағы келе жатқан үлкен мерекемен барлық өзіміздің жерлестерімізді құттықтаймын. Осы тәуелсіздігімізді дамытуға, қорғауға әрқайсымыз кішкентай болса нақты үлесімізді қоса білейік. Осы тәуелсіздігіміз тұғырлы, мемлекеттігіміз ғұмырлы болсын. Алда келе жатқан мерекелеріңіз құтты болсын. Амин, рахмет аға, айтқаныңыз келсін. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Мерекеміз құтты болсын келе жатқан. Құрметті телекөрермен, осымен түйін сөз өзінің апта басындағы жұмысын осылай түйіндеді. Расында да тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Ел мерейі қашанда үстем болсын ағайын.